Ел жаңалықтарымен жалғастырайық. Алматы облысында үлкен өзгерістер керек. Әсіресе ауыл шаруашылығы саласын дамытқан жөн. Сенат депутаты Ақылбек Күрішбаев аймақ басшыларымен жүзеге асырылуы тиіс жаңа бағдарламаларды талқылады. Оның сөзінше, аталған салаға тың серпін беру керек. Мәселен, осыдан 15 жыл бұрын субсидияның 12 түрі болса, қазір іскер азаматтарға оның 35 түрі қарастырылған. Олардың тиімді жұмсалатынын қадағалауға тиіспіз, деді депутат. Сондай-ақ, елімізде қызылша алқаптарының көлемін ұлғайтып, қолданыстан шыққан зауыттарды қалпына келтіру керектігі сөз болды. Қонаев қаласының маңында орналасқан су электр станциясының ахуалы да айтылды. Нысанның 100-ден астам жұмысшысы жалақы мәселесін қозғады. Қапшағай қаласының жұмыс жалақысы енді қалалық жұмыс жалақысының деңгейіне өсе ме? Енді жаңа облыс ашылып жатыр мына жерде. Қазір Қонаев қаласы өте жақсы дамитын болады. Мен енді шет жағасының жобасын көрдім. Бұл жерде біраз шетелдің инвесторлары келеді. Инвестор келді деген сөз бұл ақша керек, қаражат келді деген сөз. Қаражат келді деген сөз бұл жұмыс орындары ашылады. Ал жұмыс орындары дегенсің, бұл енді орташа жалақыда өсу керек.